Kıymetli kalamdaşlar, kımbatlı jastar. Ben bayandamamdı. Belgili kaydalarga, sizlerge okuluktardan, kitaptardan, jastanız, jaytlarga negizinen bir jastarga bir tın, jana bir direkterdi bir oylanuğa, ғылымды әрі қарай дамытуға бір септігін тигіземе деген мақсатпен бір қазақ хандығының тарихи маңызы мәселесіне арнап бір кейбір ойлармен бөліскім келді. Енді айтатын сөзім екі бөлімнен тұрады. Бірінші енді жаңа Сәкен жақсы айтып кетті. Бізде тарихымызда әлі жақсы ашылмаған зерттелмеген тұстары беттер өте көп. Сондай бір өте бір маңызды бір сала бұл Нияздану саласы. Нияз Батыр білесіздер кезінде осы Жетісуда, Түркістанда, Ташкентте бір 20-30 жылдай кәдімгідей үлкен қызметтерде болып, ана Жоңғар, Қытай, Ресей дипломатиялық қатынастарда өте елеулі рөл атқарған. Сондықтан мен басында бір ғана бір жаңа бір тың Нияздануға бір жақсы бір осы ұлыстың ұлы күндерінде бір тарту болады деп есептеймін. Бір жаңа бір тың деректен бөліскім келіп отыр. Соңғы жылдарда білесіздер еліміздің сыртынан келген талай бір жоғары білімді мамандардың арқасында Мұхтархан Оразбай деген бар ішінде, Зардыхан Қиянатұлы, Набижан Мұхаммед Ханұлы, Тұрсын Зәкенұлы, міне шәкіртім Нәпіл Базылханұлы отыр, атақты алтайист Базылхан Мұхатынұлының ұлы, солардың арқасында бір талай біздің ұлттық тарихымыздың жаңа беттері ашылды. Сондай азаматтардың бірі қазір Шығыстану институтында жұмыс істейді, Бақыт Ежехан деген жігіт. Ол бірнеше Қытай қазақ хандығының заманындағы бір хаттамаларды тауып, бір жаңа бір тың деректерді бізге сыйлады. Осы жақында ғана 2009 жылы шыққан бір өзінің Цин императорлығы хан қазақ хандығы арасындағы сауда саттық мәмілелерге байланысты, шарттарға байланысты, тізімдерге байланысты, протоколдарға, хаттамаларға байланысты бір еңбегінде мамандар байқамаған бір әдем бір жақсы дерек тапты. Ол 1760 жылы қазақтар Үрімжіге барып, бірінші рет сол мол жылқы, малды Ташкент өңірінен де апарып сол сату мақсатымен келісімсөз жасауға барады. Сонда ең бір қызығы осы топты басқаратын адамдардың ішінде Нұрбай деген аты аталады, Танаш деген аты аталады және Нияз батырымыздың аты аталады. Бұл әрине өте бір қызық бір мен бір үзінділерді сол өте құнды құжаттан оқымай ақ қояй. Бірақ әрине әлбетте сол кезде Нияз батырдың жасы 70-терде болу керек. Бірақ біз шежіреден де тарихи құжаттардан да білеміз, ана өте бір тарихи бір танымал белгілі бір жекпе-жек мына қалмақтарына Абылай хан екінші тұтқынға түскен кезде сол бір өте бір сондай бір танымал қалмақ батыры шығып жекпе-жекке шақырған кезде қазақ жағы сәл үндемей қалған тұста Нияз батыр шығып жекпе-жекті жеңеді қалмақты. Қалмақ жас жігіт кәдімгі темір үзетіндей сондай өте жас құлпырып тұрған батыр болу керек. Сонда жеңіп Нияз батырдың айтқан сөзі өзінің ханына барып бізден сәлем айт, мені жеңген 63-тегі Нияз батыр деп айт деп айтқан. Көрдіңіз бе? Соңғы қарағанда және кейбір деректерде Нияз батыр 100-ге дейін жасады дейді, кейбір деректерде Нияз батыр 160-қа
дейін жасаған деп көрсетіліп отыр. Соңғы рағында біріншіден әбден баруы мүмкін. Екіншіден осы келісте Үрімжіде бұларды арнайы бұларға хат берген бірінші рет бір жыл бұрын 1769 жылы 59 жылы Қазақ Сахара даласына ресми Қытайлар елшін тағайындаған атынауан. Ол елші атақты Қытайлардың бір қолбасшысы болған екен. Сол барып Абылайханмен де Әбілпейізбен де сол Нияз батырлармен де ақылдасқан бір жыл. Бұл екінші. Үшінші дерек мына бүкіл сол құжатта өте нақты көрініс табатын бір өте қызық бір жағдай. Қытайлар бір түрлі абыржып сасып өте бір сондай бір жоғары жауапкершілік жүктелгендігі өздеріне көрініп тұрады. Біріншіден олар өздері айтады, біз жасырын түрде өте жоғары шенді, жоғары дәрежелі қолбасшыларымызды таңдап, оларға бір басқа киімдерді кигізіп, сауда жасауға бір қатардағы бір саудагер ретінде Қытай тараптың сол қолбасшыларды қойдық. Көрдіңіз бе? Екіншіден жоғары жақтан бір нақты қадағалау болған. Нақты сонда ең жоғары деңгейде бұл кісілерді қарсы алу керек деп. Мысалы, бір мыңдай бір жылқыны сатып алғаннан кейін Қытайлар қонағасын бердік дейді. Оларға тағы да бір сый-сыйлықтарды бердік дейді бүкіл топқа. Және шекараға дейін құрметтеп қарсы алдық дейді. Осындай бір әдемі бір дерек бар. Сол енді екінші мен негізгі мәселеме көшейін. Мына жалпы біз мемлекеттілік тарихын сөз болған жағдайда соңғы кездерде ғылымда дүниежүзілік ғылымда қалыптасқан бір аксиомалар, қағидаларды, заңдарды ескеруіміз керек, білуіміз керек. Ол қандай заңдар? Бірінші, ешқашан мемлекеттің тарихы, бұл жалпы дүниежүзілік типологиялық бір сондай бір ұстаным. Бір атауға не бір атқа негізделмейді. Қарапайым мысалы, скандинавтарды алайық. Скандинавтар бұл негізінен былай тар ауқымда айтқан жағдайда бұл үш мемлекет. Норвег, Дания, Швеция. Олардың атаулары викинг. Норвег, Дания, Швеция атаулары жөнінде дүдамалдар, жорамалдар өте көп. Викинг деген не екенін олар күнге дейін өздері аша алмайды. Мысалы, Қытай мемлекеті әр дәуірде өзгеше атаған. Ол ана басқарушы әулетке байланысты. Және мысалы Қытай деген сөз түрік тайпаның атауы, Чайна дегенде ол да бір қате атау. Негізінен әр ел шетелге Қытайды өзінше атаған. Қытай өздерін басқаша атаған. Түркияны алайық мысалы. Түріктер тарихта Селжұқ болды, Оғыз болды, Осман үлкен империясы болған белгілі. 1923 жылы Ататүрік Түркия болсын деді. Бұл яғни түрік деген сөзге байлап қойды. Мемлекет атауы. Ал түрік деген бұл тарихтан белгілі бір кездерде түрік деген бір тайпа болған. Ол тайпа қырғыздармен де, ұйғырлармен де, татарлармен де, басқа түріктес елдермен қарым-қатынаста болған түрлі. Яғни ол бір тайпа болған. Кейін ортақтық кәдімгідей мәңгейі болды. Енді мысалы екінші ұстанымда ғой. Мемлекеттің тарихы әр мемлекеттің тарихы. Мемлекеттілік тарихы. Тек қана мемлекеттердің сабақтастығына негізделу керек. Мысалы сол скандинавтар айтады, біз викингтерден тараймыз. Ал викингтерді олар кімнен таратады? Гундардан таратады. Скандинавтардың мысалы сол Дания, Швеция, Норвегтердің атақты скандинав жырларында бас кейіпкерлердің бірі біздің ел батырымыз. Оны Атстен дейді, Этстен дейді. Осындай бір қызық деректер. Мысалы енді Түркия бүкіл түркітектес мемлекеттерді тізіп өздерінің ресми тарихына, мемлекеттің тарихына енгізген. Тарихтары 3000 жылдан асып жығылады. Оны Біріккен Ұлттар Ұйымы да, ЮНЕСКО-лар да, ғалымдар ортасы да мойындаған. Тағы да бір ұстаным, үлкен ірі туыстас өңірлерде мемлекеттер
орналасқан жерлерде пайда болған мемлекеттер негізінен полиэтникалық болған. Және бұл көп ұлыстық негізінен туыстас елдерде тұрған. Мысалы, Скандинав елдерінде тек қана мына мен атаған үш ел кірмеген, оған қосымша тағы да финдер де, сандар да, мына Гренландтар да, басқалар да кірген. Қытай енді ол бөлек әңгіме, елу ірі ел бар, 20-дан астам ұсақ халықтар бар. Және де ең қызығы осы 1917 жылға дейін бұны қытайтанушылар ашық айтып жүр, тек Кинскийден бастап осы қазіргі Хансу үлкен сондай бір анау ең саны көп этнос Қытайдағы саяси билікте ешқашан болып көрмеген. Қытайды ежелден басқарып келе жатқан мына 5000 жылдық тарихында Алтай халықтарының өкілдері түріктер де басқарған, таң заманында мысалы монғолдар басқарған, білесіз манжурлар басқарған, чурчендер басқарған, тартарлар мысалы. Түркияда дәл солай, білесіздер көп елдерден құрылған мемлекет. Екінші бір, тағы да бір қате бір түсінік бар. Халықтар бір жерден үнемі ауып кетіп тұрған, көшіп тұрған, алмасып тұрған. Әрине, тарихта бірнеше нақты факттер бар. Халықтар шында да өзінің қоныс тепкен жерлерін толығымен ауыстырған. Мысалы, қалмақтардың жоңғар заманында мысалы бар, қалмақ қазіргі мемлекетті құрған, мына кезінде түркітектес елдердің көшкендері. Бірақ мысалы түркі халықтары бір заманда Қазақстан атамекенінен кеткеннің өзінде де мысалы 100-ден астам халық бар, 30-дан астам қазір түрік мемлекеттер бар. Бәрі атамекен жерінен осы қазақ топырағынан кетті. Сонда қазақ атамекен қара шаңырақ жері босап қалған жоқ. Халық қала берген. Бұл елдің көшуі емес, бұл өрісті кеңейту, бұл қазір осындай терминмен белгіленетін бір тарихи құбылыстар. Мысалы, скандинавтар Германиядан келген деген бір осындай бір ұсыныс бар. Нақтылар Германиядан бір кезде готтар келіп, сол скандинавтар пайда болды. Бірақ бірінші жағынан мен айттым, эпос Аттиладан өздерін тарды. Екінші жағынан мына нақты дәлелдер бар. Бұл скандинав елдерінің мамандары өздері бұны әдемі көрсетеді. Мысалы, ұлттық тағамдары мына Норвег, Дания, шведтердің қандай? Қойдың шелі, қойдың басын сыйлы қонаққа береді. Бұл кімде бар? Бұл түріктерде де жоқ. Бұл Қыпшақ елдерінде бұрыннан сақталған жағдай. Мысалы, викинг қайтыс болғанда атпен бірге жерленді. Үстіне үлкен қорған үйіп қояды, жоғары басына құлт тастар қояды. Тағы да бір дәлел. Викингтердің өздерінің жазулары Орхон Енисейден ешқандай алмайтын, тура әріптері бірдей өте ұқсас көне жазу. Мысалы, Орхон Енисей ескерткіштерін көп жылдар бойы Петр Первый тапқаннан кейін ешкім аша алмай, дешифровка жаса алмай жүрген кездерде Даниядан бір томсын келіп, ол да өзі маман емес, бірақ даниялық болғаннан кейін мен мына жерде өзіміздің бір киелі сөзімізді көріп отырмын, құдайымыздың атын көріп отырмын, тәңірі деген сөзді оқып қалдым. Көрдіңіз бе? Викингше тәңірі. Соны ұстап алып түркологтар, радловтар сол кездерде бірден енді дешифровка жасап, сол заманнан, сол кезден бастап біз енді қазір өзіміз төл мұрамызды оқи бастадық. Осындай көп мысалдар келтіруге болады. Мысалы, мен тілшімін, тілде сөздер сәйкес келе береді. Бірақ грамматикалық форматтар, жұрнақтар сәйкес келген жағдайда тарихи компаративистиканың үкімі бір. Бұл халықтар туыс халықтар. Мысалы, сол скандинавтарда тер деген жұрнақ бар. Билеттер, туалеттер дейді мысалы, тер деген көптік жалға оқатын. Лер емес түркше. Қазақша, шақша тер. Көрдіңіз, осындай мәселелер өте көп. Оларды айта бермей ақ қояйын. Қазір уақыттың өмдеп, мысалы, тағы бір
бұрыннан келе жатқан совет негізінен советтік және сол бұрынғы марксист-лениндік сол шатасу немесе басқа жаққа бұру сондай бір қалдықтарының бірі санамызда өзіміздің ғылыми дәстүрімізде бұл міндетті түрде таптық қарама-қайшылық болу керек. Осы бір тап қанау керек, екінші тап қаналу керек. Соған сәйкестірді бүкіл адамзат даму. Жоқ олай емес екен. Дүниежүзінде көп халықтар бар екен, оларда осындай бір қоғамның бір-біріне қарама-қайшылық, көрілмеушілік, жаулық, осындай бір қанаушылық болмаған жағдайда да әжептәуір әп-әдемі мемлекеттер құрылған жөнінде өте көп дүниежүзінде мәліметтер бар. Алтыншы соңғы ұстаным мына қала мен дала. Қала мен дала мына көшпелілерді бөлек зерттеуіміз керек. Қала деген олар бөлек бір цивилизация дейміз. Ол да үлкен қате. Өйткені мына тарихшылар жақсы дәлелдеген мына далада жұт болған кезде қалалар дағдарысқа ұшыраған. Қалалар қираған кезде көшпелі елдерде ашаршылық басталған. Мысалы Түркі біздің қазақтың тарихында, әр елдің тарихында, мысалы бізде ана Жетісуда 100-ден астам қала болған. Қаншама астаналарымыз болған тағы-тағылар, солардың бәрі бір механизм. Бір үлкен организм ретінде өмір сүрген. Енді осылар осы ұстандардың бәрі енді өзіміздің қазақ хандығына жақындастырып қараған жағдайда болсақ, мынау елбасымыз мұны өте әдемі жақсы ұлтауда айтып кетті. Біз қазақ хандығын тек қана қазақ сөзіне тікелей сондай кішірейтіп қарамауымыз керек. Өйткені қазақтың тілінде, қазақтың дәстүрінде, қазақтың әдет ғұрыптарында, қазақтың тарихында әлдеқайда үлкен кеңістік жатыр және әлдеқайда үлкен тарихи әдемі фактор жетерлік. Мемлекеттік сабақтастық деген мәселе келген жағдайда да мысалы біз осы бетімен жалғастыра берсек ертең мысалы Украина мен Ресейде оларды қазір полуэстер жақсылап зерттеп өзінің ең бірінші хандарынан бастап патшаларынан бастап 19-шы ғасырға дейін сол қыпшақ тектес болғанын қазір көріп отыр. Мысалы Иван Грозный атақты оның әке жағынан қыпшақ, анасы жағынан осы мамай тұқымды болғанын белгілі. Мысалы сөйтіп кете беруге болады, айта беруге болады. Біз қыпшақтарда, арабтарда олар мәмлүктерді өзінің мемлекеттік кәдімгідей негізін қалаған елдердің біреулері деп кәдімгідей осы мәселені қозғалып отыр. Біз өзіміздің ел таңбамызға алтын адамның бейнесін, бас киімінің бір нақты бір сондай сюжеттерін, анау қанаттарын суретін қойдық. Бірақ ресми тарихымызда сол скиф заманы біздің қазақ мемлекетінің тарихына тікелей қатысы жоқ сияқты болып көрінеді. Тағы осындай мысалдар өте көп, сондықтан өзі көнелігіміз, байлығымызды да әрқашанда есте сақтауымыз керек. Тура сондай қазақ хандығы да полиэтнетикалық федералдық ұйым болған. Қазақ хандығының ішіне башқұрттарды, оланы тәуке заманы мен одан бұрынғы замандары әрине қырғыздарды, өзбектерді, тәжіктерді, құрамаларды бір талай елдерді кірген қарақалпақтар деген үлкен бір мемлекет болған. Осының өзінде көне түркі қағанаттардың бәрі федерация болған. Аты қырғыз болса да федерация. Мысалы Орхонша көне түркіше тек қана түркі тектес халықтардың өкілдері жазбаған, қытайлар да славяндар да жазған сол түркіше Орхонша жазған. Өйткені бұл үлкен империя болған. Осы мәселені әрқашанда біз есте сақтауымыз керек. Мен енді сөзімді осымен доғарайын. Енді айта береді мәселелер тарихымызда өте көп. Тек қана менің айтарым, біз тарихымыздың байлығын мысалы Жәнібек пен Керей ту көтерген жағдайда Қадыр Галери Жалайыриді жазады, атасының туын төмендеткен жоқ дейді мысалы. Көрдіңіз бе? Атасы кім? Орыс хан.
Biz Ақорданың тікелей мұрагері қазақ. Дешті қыпшақтың тікелей мұрагері қазақ. Осыны ұмытпауымыз керек. Осы Жәнібек пен Керей біздің 550 жылдығы біздің қазақ мемлекетінің тарихындағы ең елеулі оқиғалардың, ең маңызды оқиғалардың бірі. Бірақ Ұлытауда елбасымыз айтқандай, еліміздің, халқымыздың қара шаңырақтығын, іргелілігін әрқашанда есте сақтауымыз керек. Көп рахмет.